ChatGPT жасанды интеллектінде қалай жұмыс парағын жасаймыз. Ол үшін ChatGPT'ді ашамыз. Осы жерде создать изображение батырмасын басамыз. Содан кейін өзіңіз дайын промптыңызды қоясыздар. Мұқият барлығын промптты оқып аламыз. Және де сізге қандай сынып керек, қандай тақырып керек, соның барлығын бірден жазып аламыз. Мысалы, мына жерге мен маған екінші сынып, одан кейін пән. Мысалы, мен қазақ тілі пәнінен жасағым келіп отыр. Қазақ тілі пәнінен әрі қарай тақырып. Қандай тақырыпқа сізге жұмыс парағы керек, соны жазасыз. Мысалға, бүгін мен сын есім тақырыбына жасағым келіп отыр. Яғни, мына жерге тақырыбын жазамыз. Сын есім. Әрі қарай барлығын промптыңызды оқып аласыздар. Мақсаты қандай болу керек, бағалау критерийлері қандай болу керек, баланың қандай сауаттылығын ашу керек, функционал сауаттылығы ма, немесе оқу сауаттылығы ма, барлығын қарап аламыз. Содан кейін промптымызды жібереміз. Бірер минуттан соң сіздерге дайын жұмыс парағын дайындап береді. Мінекей, осылайша жұмыс парағын дайын болды. Одан кейін сохранить жүктеп аламыз. Келесі, басқа тақырыпқа керек болса, дәл осы промптыңызды қайтадан қоясыз. Мысалы, мен жаратылыстану пәніне адам қаңқасы деген тақырыбын жасағым келіп отыр. Барлығын қарап аламыз. Содан кейін жібереміз. Сіздерге жасанды интеллект бірер минуттан соң осы жаратылыс сабағына адам қаңқасы деген тақырыбында жұмыс парағын жасап береді. Мінекей, осылайша жұмыс парағы шықты. Әрі қарай басқаша да жұмыс парағын жасауға болады.